Азия орындарында, ойындарында бізде 5 алтын, сонымен 4-ші орындамыз. Ассалаумағалейкім, бүгін 24-ші ақпан, жұма, тікелей эфирде қортын жаңалықтар мен ғани өтіп байылы. Алдымен аңдатпа. Мұғалімдер бала оқытумен ғана айналысу қажет. Білім беру саласындағы қағазбастылық қашан азаяп, жауапты министрлік мәселенің шешімін таптық дейді. Павлодар облысында 4 күн бойы 20 ауылдың мыңдаған тұрғыны қар құрсауында отыр. Ақтүтек боран тек бүгін басылып, елді мекендерге жол енді ашылып жатыр. Түйемен Қазақстанды аралап жүрген швед жиһанкезі Сыр өңіріне жетті. Шетелдік саяхатшы экспо көрмесіне дейін қазақ жерін түгел шарлаймын дейді. Ақордада мемлекеттік билік тармақтары арасында өкілеттіктерді қайта бөлу мәселелері жөніндегі жұмыс тобының отырысы өтті. Осы аптада конституцияға өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңның жобасын бүкіл халықтық талқылау мерзімі аяқталады. Ел президенті бастамашылық жасаған конституциялық реформаға қоғамдағы қызығушылықтың деңгейі жоғары болғаны отырыста аталып өтті. Конституциялық реформаны ел болып бір айға жуық мерзім бойы мұқият зерделеп, оған қатысты өз пікірлерімізді білдіріп келеміз. Осы демалыста қоғамдық талқылау мерзімі тәмамдалады. Негізгі пікірлер қандай? Халықаралық тәжірибеде бар реформа біздің елге дәл қазір неге қажет? Алдағы сюжетке назар салайық. Билік тармақтары арасында өкілеттіктерді бөлу жөнінде президент алғаш рет былтыр желтоқсанның бел ортасында тәуелсіздіктің 25 жылдығына арналған салтанатты жиында айтқан. Елбасы қазіргі заман талабына сай ілгері басу үшін өкілеттіктерді бөлу мәселесін қарастыру қажет деген сол жиында. Казахстан был, есть и будет государством с президентской формой правления. Вместе с тем настало время рассмотреть вопрос перераспределения полномочий между президентом, правительством и парламентом. И специальная комиссия должна изучить эти вопросы и внести предложения по изменению соответствующих законов, а возможно и в Конституции. 11-ші қаңтарда елбасы өкімімен өкілеттіктерді бөлу жөніндегі жұмыс тобы құрылды. Оған президент әкімшілігінің басшысы Әділбек Жақсыбеков жетекшілік етеді. Ал биыл 24-ші қаңтарда президент жұмыс тобының отырысына қатысты. Ал келесі күні елбасы Қазақстан халқына үндеумен шығып, парламент пен үкіметке өтетін өкілеттіктерге кеңірек тоқталды. Президенттің әлеуметтік экономикалық процестерді реттеудегі біршама өкілеттерін өкіметке және басқа да атқарушы органдарға берген жөн деп санадым. Сонда бұл салаға үкімет, министрліктер және әкімдіктер толықтай жауап беретін болады. Өкілеттіктерді беру тиісті заңдарды өзгерту арқылы іске асатын болады. Бұл өзгерістерді үкімет қазіргі парламенттің сессиясының аяғына дейін енгізу тиіс. Екіншіден, одан да күрделі міндет билік тармақтары арасындағы қарым-қатынасты конституциялық деңгейде теңгерімді ету. Осы реформаның аясында үкіметті жасақтаудағы парламенттің ролін күшейтеміз. Парламент сайлауында жеңген партия үкімет құрамын анықтауға түбегейлі ықпал ететін болады. Бұл үндеуде елбасы жұмыс тобына бүкіл халықтық талқылаудан кейін түскен ұсыныстарды енгізіп, жетілдіріп, заң жобасын өзіне ұсынуды тапсырған болатын. Содан бері бір ай өтті. Баптар қоғамда қызу талқыланды. Заңгерлердің пікірі келесідей. 26-шы бапта білесіз ғой, меншік туралы айтылған. Оны енді кейбір мәселелерді жерменен байланыстырып отыр, бірақ ол жерге қатысы жоқ. Жер туралы біздің конституцияның 6-шы бабында айтылған. Жер мемлекеттік меншікте болады деген. 26-шы бап меншікті қорғауға кепілдік береді, бірақ меншікке алуға құқық бермейді. Шетел азаматтарына, азаматтығы жоқтарға, Қазақстан азаматтарына жер беру, бермеу туралы конституцияның 6-шы бабында көрсетілген. Оны шатастыруға болмайды. Конституциялық реформа елдің дамуына серпін береді. Осыны түсінген қоғамның белсенді мүшелері өз ойларын ортаға салып, ұсыныстарын білдірді. Конституциялық реформа, бұл саяси реформа, биліктің үш тармағы тепе-тең болу керек. Өз құқымды керек болса мен берейін, алыңдар. Бірақ тиімді басқарыңдар деп отыр, қазақша айтқанда. Міне осыған енді біз білімді азаматтар, осы мәселені жақсы білетін кісілер жақсы-жақсы ұсыныс беруіміз керек. Енді бүгінгі осы реформаның аясында осы ауылдағы, аудандағы осында шешілмей жатқан мәселелерге осы экономикалық, осы қаржыларды тікелей бөлуге, шешуге көмектеседі деп ойлаймын.
Сонымен жұмыс тобының атына парламенттің рөлін, үкіметтің және жергілікті билік органдарының жауапкершілігін күшейту, құқық қорғау қызметін және сот жүйесін жетілдіру жөнінде, сондай-ақ меншік құқығы мәселелері бойынша 3000-дай өтініш келіп түсті. Барлық ұсыныстар жинақталып, қорытылып, мұқият қарастырылуда. Енді бұл заң жобасы бүкіл халықтық талқылау қорытындылары бойынша жетілдіріліп, мемлекет басшысына ұсынылмақ. Достық Талғатұлы, Айдос Ентебеков, қорытынды жаңалықтар. Өткен бір ай көлемінде талай жиын өтіп, билік тармақтарын бөлу бастамасы жан-жақты талқыланды. Қандай пікірлер айтылды, неше ұсыныс түсті? Бұл туралы әріптесім Ердәулет Байдуллаевтан сұрап білетін боламыз. Ердәулет, сөз өзіңде. Рахмет, Ғани. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Ұсыныстарды қабылдау әлі де жүргізілуде. Алдын ала есеп бойынша олардың саны қазір 3000-нан асқан. Ерекше тоқтала кетер жайт, 3000-дай ұсыныс ол тек жұмыс тобына түскендері ғана. Пікірлерді одан бөлек тағы бірнеше бағытта жинау жүргізілді. Атап айтсам, біразы мамандардың тұрғындармен кездесулер кезінде жазып алынған. Ал енді бір бөлігі тиісті мекенжайларға хат түрінде келіпті. Түрлі ұйымдар арқылы да жиналды. Мәселен, Қазақстан 2050 қоғамдық қозғалысына 6, заңгерлер одағына 27 ұсыныс түскен. Мәжіліс депутаттарының өңірлерді аралауы кезінде де 2000 ұсыныс жиналған көрінеді. Жалпы енді осы кездесулердің аясында енді бірнеше мың сондай ұсыныстар түсіп жатыр, бірақ енді солар қазір жүйеленіп, енді қайталанатын ұсыныстар болады. Мысалы, әр облыста бір ұсыныс айту мүмкін, мысалы, мәслихатқа қатысты. Сондықтан соның барлығы жүйеленіп, бір ретке кетіріп, қазір комиссияға беріліп отыр. Ұсыныстар арасында парламент құзыретін арттырумен қатар жергілікті мәслихат депутаттарының да жұмысын назарға алу қажеттігі айтылған. Нақты күніне 8 сағат жұмысын тек қана депутат ретінде атқарсын деген ұсыныстар бізге де келіп жатты. Және тағы да бір қызық ұсыныс бар, айтып кететін болсам, ол мына мәслихаттардың ішінде тек қана жаңағы хатшысы емес, мәслихаттың төрағасын сондай да бір лауазым беріп, өзінің жаңағы нақты жұмысын атқарсын деген. Байқағанымыздай, өткен бір ай мерзімінде түрлі мазмұндағы бас аяғы 4-5 мың ұсыныс жиналыпты. Бұл алдын ала есеп. Ғани, нақты сандармен алдағы уақытта тағы таныстыратын боламын. Рахмет, Ердәулет. Өзге де тақырыптар. Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы ынтымақтастық пен сауда-саттық жаңа бағытта дамиды. Олар бізден мұнай, бидай, ұн алады. Ал Қазақстан нарығына жеңіл көліктер мен ауыл шаруашылық өнімдерін жібереді. Ол туралы Ташкентте екіжақты ынтымақтастық жөніндегі үкіметаралық комиссия отырысында айтылды. Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиёев екі ел арасындағы ынтымақтастық пен Орталық Азиядағы өңіраралық көлік дәлізі бойынша ірі жобаларды іске асыруға белсенді үлес қосқан үшін Асқар Маминді Дустлік орденімен марапаттады. Қазақстандық делегаттарды Өзбекстан Республикасының президенті Шавкат Мирзиёевтің өзі күтіп алды. Бұл көрші ел басшысының Қазақстанға деген аса құрметі болса керек. Кездесу барысында түбі бір туыс халықтар арасындағы ертеректен келе жатқан сауда-саттық пен барыс келісті одан ары дамыту жайы сөз болды. Қазақстан Өзбекстанның көршісі ғана емес, Орта Азиядағы ең ірі стратегиялық сауда әріптесі. Сондықтан ынтымақтастығын ғайып, барыс келіске шектеу болмайды, деді Шавкат Мирзиёев. Екі ел арасындағы аймақтық ынтымақтастық біздің негізгі арманымыз болады. Халықпен жүздесе қалса, маған алғысын білдіріп рахметін айтып жатады. Қазақстаннан қонақтарымыз бізге өз үйіне келгенде емін-еркін өтіп келеді. Бізде ертең орта жабылып қалады-ау деп артымызға қарап алаңдамай барып жатырмыз. Бұл нақты дәлел. Үкіметаралық комиссияның отырысында екі жақты ынтымақтастық пен сауда байланысын одан әрі нығайтудың нақты жобалары жасалды. Атап айтқанда, көршілер бізден жүйелі түрде мұнай өнімдері мен бидай және ұн алып тұратын болды. Өзбекстан тиісінше бізге табиғи газ бен заманауи жеңіл және жүк көліктерін, автобус пен ауыл шаруашылығы техникаларын және тыңайтқыш жеткізу көлемін арттыруды көздеп отыр. Біздің екі жақты ынтымақтастығымыздың ауқымы кеңейіп келеді. Бүгінгі қабылданатын шешімдер екі жақты қарым-қатынасты нығайтып, Қазақстан мен Өзбекстанның дамуына жаңа мүмкіндіктер ашатынына сенімдімін. 2016 жылы екі ел арасындағы тауар айналымы 2 миллиард ақш долларына жуықтаған. Алдағы меже одан бірнеше есе көп. Осы мақсатта өнеркәсіптік ынтымақтастық пен бірлескен инвестициялық жобаларды дамытуға басымдық беріліп отыр. Бұған дейін бірлескен кәсіпорын құрып, ірі сауда үйлерін ашу мәселесі көтерілген еді. Екі ел арасындағы жобаларды жүзеге асыру бойынша біз автомобиль құрастыратын бірлескен кәсіпорын ашуды жоспарлап отырмыз. Бұйыртса, оны көпке созбай іске қосамыз.
Сондай-ақ тараптар Еуропа елдеріне шығатын көлік дәлізін тиімді пайдалану жолдарын талқылады. Өйткені Ұлы Жібек жолы екі елдің тауарларын әлемдік нарыққа шығаратын басты жол саналады. Жуырда Алматы-Ташкент бағытында жоғары жылдамдықта жүретін пойыз іске қосылады. Экспоға келетін әрбір туристке біз Өзбекстанның да туристік мүмкіндіктері жайлы айтатын боламыз. Өз кезегінде бізде Астанаға келген қонақтардың одан әрі көрші елдегі Самарқанд, Бұхара, Хива сияқты тарихи орындарына саяхат жасағанына мүдделіміз. Айтпақшы, Өзбекстан Экспо 2017 көрмесіне баламалы қуат көзін өндіретін тың жобаларын ұсынатын болды. Қазақстан көрмеге келетін елдерге кедендік жеңілдіктер қарастырып жатыр. Бастысы, наурызда Өзбекстан Республикасының президенті Қазақстанға алғашқы ресми сапарын жасайтын болды. Қанат Жүнісбек, Ерболат Әбіш, Нұрмаханбек Мұратов, қорытынды жаңалықтар, Ташкент. Иран Сирияда қақтығыстарды реттеуге кедергі келтіруде. Бұл жайында сириялық оппозиция күштерінің өкілдері мәлімдеді. Көтерілісшілер неліктен мұндай мәлімдеме жасаған, әріптесіміз Айнұр Байжігіт айтып береді. Кезек Шартарап айдарында, Айнұр. Рахмет, Хани. Сириялық оппозициялық күштердің өкілдері Иран елге 10 мыңдаған сарбаз жіберді, дейді. Сондықтан Вашингтонды қақтығысты реттеуге араласуға шақырып отыр. Ал Америка басшысы Дональд Трампты қанға бүккен Сирия мәселесінен көрі ақыштың ядролық әлеуеті көбірек толғандыратын сияқты. Ақыш ядролық қуатын күшейтіп, әлемдегі көш басшылығын қайта дәлелдейтін болады. Рейтер агенттігіне телефон арқылы сұхбат берген президент Дональд Трамп осылай деді. Ядролық қарусыз әлемге аяқ бассақ керемет болар еді, бірақ бұл арман ғана болып тұр. Егер өзге елдер ядролық қарудан бас тартпаса, онда бұл бәсекелестікте біз үздік боламыз. Дональд Трамп ядролық оқтұмсықтарды қысқарту жөніндегі келісімді бір жақты деп атады. Ресей қанатты зымырандарды орналастыруды көбейтті, ал құжат бойынша екі ел ядролық оқтұмсықтарының санын 1550-ге дейін қысқартуы тиіс, деді Трамп. Бірақ ресми Мәскеу халықаралық келісімді бұзған жоқпыз деп мәлімдеді. Малайзия полициясы Ким Чин Намның неден уланғанын анықтады. Солтүстік Корея басшысының ағасы жүйкені сал етіп зақымдайтын газдан жан тапсырған. Біріккен ұлттар ұйымы VX деп аталатын бұл химиялық затты жаппай қырып жою қару қатарына қосқан. Қазір полицейлер ұлы газдың Малайзияға қайдан әкелінгенін тексеруде. Естеріңізде болса, Ким Чин Нан 13 ақпанда Куала-Лумпур әуежайында қаскөйлер бетін ұлы шүберекпен сүрткеннен кейін ауруханаға барар жолда көз жұмған еді. Британиялық инвесторлар теңіз Шевройл, қашаған және қара шығанақ сияқты ірі жобалардан бөлек еліміздегі шағын кен орындарда да жұмыс істеуге ниетті. Бұл туралы Лондонда өткен халықаралық конференция барысында айтылды. Қазақстанда қорлардың есебін жүргізу және жер қойнауын пайдаланудың халықаралық стандарттары енгізілмек. Сонымен қатар іс-шара кезінде инвесторларға қандай жеңілдіктер берілетіні де таныстырылды. Ал Сауд Арабиясының экономикасы тығырыққа тірелді. Елдің әскери шығыны көбейіп, бюджет тапшылығы 100 миллиард долларға жеткен. Бұл ішкі жалпы өнімнің 22%-на тең. Билік қазынаның жыртығын жамау үшін мұнай корпорациясының акцияларын сатуды жоспарлап отыр. Бірақ түскен табысты қайта қорғаныс саласына бағыттамақ. Тұрғындар бұған наразы. Зайнұр, біздегідей бюджеттің көп бөлігі әлеуметтік салаға бөлінбейді дейсің ғой? Иә, бізде әлеуметтік көмек, денсаулық сақтау, білімге бюджеттің 50% жұмсалады екен. Және де бұл бөлінетін қаржының көлемі жыл сайын ұлғайып келеді екен, ғани. Қызықты ақпарларыңа рахмет, Айнұр. Ал біз ел жаңалықтарына ауысамыз. Ертіс өңірінде 4 күн бойы ұйытқып соққан бораннан 20-дан астам ауыл қар құрсауында қалды. Сыртқы ортамен байланыс үзіліп, мыңдаған тұрғын баратын жерлеріне жете алмай қиналды. Дүкендерде азық-түлік таусылып, мал азығының қорыда аяқталуға жақын болған қар басқан ауылдардың бүгінгі жағдайы туралы Ақмарал Есімханованың репортажында. Ауыл ақсақалдарының айтуынша, дәл осындай жағдай шамамен 40 жыл бұрын болған. Биылғы жауын шашын көлемі жылдағы мөлшерден 2,5 есеге артық. По колеса скрывает. Короче, ужасно. Қардан көз ашпай отырмыз. Жолдарды тазалау қиын болды. Арнайы техниканың өзі әрен тазалады.
Ертіс өңірінде бораның қатты соққаны соншалық бірнеше ауыл қар құрсауында қалды. Мәселен, біз тұрған Маралды ауылына апаратын жолдағы омбы қарлардың биіктігі адам бойынан да асып кеткен. Бұл жерде тазалау жұмыстарына тартылған арнайы техника 2 күн бойы үздіксіз жұмыс істеді. Қар астында қалған ауылдардың қатарында Павлодар ауданына қарасты Толыбай және Маралды бар. Бұл елді мекендерге бара жолдарды күтіп ұстауға жауапты мердігер қар тазалауға үлгермеген, техника да жеткіліксіз болыпты. Сондықтан көмекке жергілікті әкімдіктен техника бөлінуде. Бірінші кезекте ауылдағы халықтың жағдайын ойладық. Жолдарды басып қалған қарды өздеріңіз көріп отырсыздар. Кей жерлерде олардың биіктігі 2 метрден асып кетті. Қолдан келгеннің бәрін жасап жатырмыз. Маралды ауылында 500-ден астам халық бар. Облыс орталығы мен көрші ауылдан қатынап жұмыс істейтіндер біраз қиналып қалды. Өзім шопыр болып істеп жатырмын, осы 3 күн жол болмайды міне. Құдайға шүкір, бүгін міне жол тазалап келіп жатыр дейді. Енді қуанып жатырмыз, оған ертең жұмысқа барамын. Голодный мрак никто не падал. Ну немножко азық түлік нан таусылып қалуға шақ қалғаны рас. Қазір жағдайымыз жақсарды. Ендігі мақсат ауыл аймақтарда молынан жиналған үйінділерді сыртқа шығару. Қар күрт ерісе елді мекен тұрғындары қызыл судың зардабын көруі мүмкін. Төтенше жағдайлар қызметінің мәліметінше биыл өңірдегі 47 ауылды қар суы басуы ықтимал. Қиындық туғызып жатқан жағдайлар бар, дегенмен де ол жерде барлық жергілікті атқарушы орындар іс-шараларда міндетті түрде қолдануда. Су тасқынының алдын алу шараларына қосымша қаражат бөлінеді. Су басу ықтимал ауылдар ғарыштық мониторингтің көмегімен сағат сайын бақылануда. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков, Арман Якубов және Алексей Мельницкий. Қорытынды жаңалықтар Павлодар облысынан. Тақырып жалғастырайық. Ақмол облысының Аршалы ауданына қарасты Жібек жол ауылында төтенше жағдай жарияланды. Ауыл сыртындағы су қоймасының су өткізгіш қақпалары тозған. Мұндай шешімді жергілікті әкімдік қабылдаған. Қазір аудандық бюджеттен 5 миллион теңге бөлінуде. Атап айтсақ, қоймадағы суды төмендету үшін диаметрі 1 метрлік 2 құбыр орнатылып, ескі шлюздер жаңартылмақ. Қазір онда 500 тоннадан аса инертті материал әкелінген. Облыста 114 су қоймасы бар. Олар техникалық тексеруден өткен. Бұл төтенше жағдай режимі апаттың алдын ертерек алу үшін әдейі жарияланып отыр. Сондықтан одан еш қауіп жоқ. Жібек жолын су басуы мүмкін деген кербілердің күдігі де ақылға сыймайды. Тозған қондырғылар екі аптаның ішінде толықтай қалыпқа келтіріледі. Ал оңтүстік Қазақстан облысы көктемгі тасқын судың алдын алуға кірісті. Әзірге қызыл судан қауіп жоқ дейді жергілікті атқарушы билік өкілдері. Дегенмен аймақта сақтық шаралар күшейтілді. Шардара су қоймасына жиналған судың көлемі 4,5 миллиард текше метрге жуықтаған. Ал Көксарай реттегішіне мол суды көптеп қабылдай беруге болады. Қазір жергілікті билік көктемгі мол суды тиімді пайдалану үшін жаңа жоба әзірлеп жатыр. Осы облыстан Нұрбек Бай болсын сөз алады. Шардара су қоймасына Өзбекстан аумағындағы су арналарынан тәулігіне 1500 текше метр су келуде. Қазірге дейін жиналған судың көлемі 4 миллиард 293 миллион текше метрді құрайды. Одан өзенге тасталатыны тәулігіне 1200 текше метр. Ал Көксарай су реттегіші Сырдарияға жоғарыдан тасталатын судың қанша көлемі болса да қабылдауға дайын екен. Сиымдылығы 3 миллиард текше метрден асатын су реттегіштің 75%-ы суға толы. Су қоймадан тасталып жатқан жалпы қазір 850 куб болса, оның 500 кубын мынау Көксарай реттегіш қабылдап жатыр. 350 кубометр су қазір Қызылорда облысына қарай төменгі ағысына жіберіліп жатыр. Жалпы мынау осы ситуация, текущий ситуацияда ешқандай қауіпті жағдай жоқ. Көрші Өзбекстаннан келетін судың да көлемі 1 наурызда азайтылады. Ендігі мәселе жерасты суларының көтерілуі мен қараусыз қалған су арналарын тазарту. Бұған толассыз жауған жауын шашынды тағы қосыңыз. Облыстағы су нысандарының жағдайымен танысқан облыс басшысы қауіпсіздік шаралары сақталмайтын су арналарын жекенің қолынан мемлекет меншігіне қайтару керек дейді. Бұл ретте өзен суын көктемгі егіске тиімді пайдалану үшін арнайы жоба әзірленбек. Соның негізінде суармалы егіс көлемін ұлғайту көзделген. Бүкіл өмір Сырдарияның бойында. 375 километріміз бос жатыр. Өмір жоқ. Жөнді өмір жоқ бізде. Қызылордада қайнап жатыр, бізде неге жоқ? Қанша адамды мұнда әкеліп көшіруге болады? Соны есептеу керек. Тек қана жаңағы егіс егу емес, бұл жерде әлеуметтік мәселе, жұмыссыздық мәселесі. Барлығын шешеміз.
Мамандардың айтуынша, егер бұл жоба жүзеге асырылатын болса, жыл сайын оңтүстікте қайталанатын көктемгі су тасқынын алдын алуға сеп болады. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсатов, Нұрмахан Бекмұратов, қорытынды жаңалықтар, оңтүстік Қазақстан облысынан. Ал Қостанайдың төрінде Шақшақ Жәнібектің еңселі ескерткіші бой көтереді және де авто өндіріс қарқын алады. Жүк көліктерін құрастыру 44, комбайн құрастыру 39%-ға өскен. Келешекте жақ көлігін экспорттауға баса назар аударылмақ. Аймақтың экономикалық әлеуметтік дамуы жайлы есеп берген Қостанай облысының әкімі Архимед Мұхамбетов осылай деп мәлімдеді. Сондай-ақ осы Қостанайда 2 жасар қыз тағамнан уланып қайтыс болды. Мұны дәрігерлер растады. Алайда сәбидің нақты неден уланғаны белгісіз. Әлеуметтік желіде таратылған ақпаратта оның йогурт жегені айтылады. Тұтынушылар құқығын қорғау департаментінің өкілдері қандай бір тағамның бұзылғаны туралы шағым түскен жоқ дейді. Қазір баланың ағзасынан алынған материалдар зертханалық тексеруден өткізілуде. Бір апта бойы көрсетілген ем нәтиже бермей, Астанадағы клиникаға жеткізілген. Алайда сәби ауруханада көз жұмды. Бізге түскенде бала қайта-қайта лоқсып, қызуы көтеріліп, әлсізденіп, тоқтамай іші өте берді. Үлкен дәретінде қан байқалды. Ауру асқынғаны соншалық бүйрегі істемей қалды. Қан көрсеткіштері төмендеп, жағдайы тіптен нашарлап кетті. Қанша ем-дом қолдансақ та, баланы аман алып қала алмадық. Өзгеде тақырыптар. Бүгін Сенатта парламенттік тыңдау болып, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы мен Қаржы министрлігінің жетекшілері баяндама жасап, атқарылатын мақсат міндеттерді сөз етті. Әсіресе шағын және орта бизнеске жүргізілетін тексерулерді азайту жайы жан-жақты қозғалды. Олардың саны 11 мыңнан 2 мыңға дейін қысқаруы тиіс. Бұл істі прокуратура бақылауға алған, ал егер құқық бұзса, бірақ қылмысы кәсіпкерлікпен байланысты болмаса, мүлкіне қол сұғылмауы керек деді сенат спикері. Президент біздің алдымызға бұқаралық кәсіпкерлік пен бәсекелестікті одан әрі дамыту, бизнес шығындарын барынша азайту, мемлекет көрсететін қызметтердің бірқатарын бизнеске беру, баға мен тарифтерді белгілеуде ымырашылдыққа жол бермеу жөнінде нақты міндеттер қойды. Осы міндеттердің орындалуы мемлекеттің экономикадағы үлесін жалпы ішкі өнімнің 15%-ына дейін төмендетуге, ал шағын және орта бизнестің үлесін жалпы ішкі өнімнің 50%-ына дейін ұлғайтуға септігін тигізуі тиіс. Кәсіпкерлік демекші табиғи өнімді сертификаттаудың қазақстандық жүйесін жасау ұсынылуда. Бұл органикалық өнім өндірісін арттырып, экспортты ұлғайтады дейді мәжіліс депутаттары. Қазір әлемде 172 ел таза ауыл шаруашылық өнімдерін өндіреді. АКШ, Германия, Франция көш бастап тұр. Біз 1995 жылы органикалық өнім өндіру туралы заң қабылдадық. 29 шаруа қожалығы 300 мың гектар жерде химиялық қоспалардан таза табиғи өнім өндіруде. Аграрлық мәселелер комитетінің отырысында көрсеткішті арттыру жайы талқыланды. Жалғастырамыз. Бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі. Оны кәсіпкерлер амалдың жоғынан емес, жүрек қалауымен шын көңілінен жасаса игі. Сонда алушыға да дарит, игілігіне жұмсайды. Бұған қоса қазір қайырымдылыққа бөлінетін қаржы көлемі біршама қысқарды. Қайырымдылық қылу мүсәпірді мүсіркеу, мейірімділік кемелдік белгісі. Самұрық қазына әл-ауқат қоры бизнестің әлеуметтік жауапкершілігін жүйелі түрде дамытып отыр. 2010-2015 жылдар аралығында қор 400 мың жанға қол ұшын беру үшін 70 миллиард теңге жұмсаған. Арнайы компания енді қайырымдылықтың өзін тиімді етіп жасауға үйренген. Бір жылдың ішінде 2016 жылында 200 мың адам қамтылды. Қайырымдылықтың жалпы көлемі 15 миллиардқа түсті. 70 миллиардтан 15 миллиардқа. Бұл деген сөз өте тиімді пайдаланып отыр деген сөз. Біз бұрынғыдай жеке бір келіп сұраушыларға бермейміз қаржыны. Біз арнайы сол жеке меншік секторды осы қайырымдылықпен айналысатын ұйымдарға береміз. Самұрық қазынаның қолдауымен менің елім өңірлерді дамыту бағдарламасы жүзеге асуда. Оның аясында жыл сайын облыстарға 5 миллиард теңге көлемінде әлеуметтік инвестициялар құйылмақ. Форумға Қазақстан мен Ресейдің ірі компаниялары, қайырымдылық ұйымдарының өкілдері, халықаралық сарапшылар қатысты. Главная идея вот нашего фонда. Форумда қыруар ақша жұмсамай, әлеуметтік көмекті тиімді жасау жолдарын қарастырдық. Мысалы, науқас балалардың әрқайсысын шетелге апарғанша, бір дәрігерді шетелден алдырып, бірнеше балаға ота жасатуға болады. Азығы жетпей қарын ашқан, киімі тозып жұпыны жүрген жандарға компания ғана емес, кез келген жан көмек қылса, қоғамның әлеуметтік мәдениеті өзгерді деуге болады. Индира Жылқайдарова, Дәурен Жұрхабаев, қорытынды жаңалықтар.
Биылдан Алматы облысында балалар үйісіз жетісу жобасы қолға алынды. Еліміздегі бала құқықтар жөніндегі уәкіл Алматы облыстық әкімдігі мен облыстық прокуратура қолдаған әлеуметтік жобаның мақсаты балалар үйін азайтып, отбасылық тәрбиеге ауыстыру. Жоба аясындағы алғаш нәтижелер жайында өңірдегі тілшіміз Тілеуғабыл Мыңжасар әңгімелейді. Қазіргі таңда Алматы облысында 3000-нан астам жетім және ата-ана қамқорлығынсыз қалған бала бар. Оның 83% отбасылық тәрбиеге орналастырылған, ал 536 бала білім, денсаулық және әлеуметтік қорғау жүйесінің интернаттық мекемелерінде тәрбиеленіп жатыр. Бұдан 2 жыл бұрын облыста 2 сәбилер үйі өз жұмысын тоқтатты. Олардан кейін іле-шала Үштөбедегі мынау балалар үйде жабылды. Қазір бұл ғимарат қаланың басқа мақсаттағы мекемелеріне берілген. Айгүл Шерниязова Үштөбе балалар үйінде 20 жыл тәрбиеші болған. Кәсіби біліктілігі жоғары, балаларды ерекше жақсы көреді. Балалар үйі жабылғаннан кейін жүрек қалауымен өзінің жеке отбасылық тәрбие ошағын құрған. Алғашқыда 5 баланың басын біріктірсе, қазір 9 баланың қамқоршысы болып отыр. Бәрі ынтымақты, бір-біріне бауыр басып, бір шаңырақта шат-шадыман өмір кешуде. Балалар үйіндегі тәрбиеленген мен үйде тәрбиеленгеннің арасы жер мен көктей. Балалар жақсы, үйренді, қазақша сөйлейді бәрі, қазақтың салт дәстүріне шейін үйреніп жатыр. Тәрбиелеп жатқан адамдардың еңбек ақысы мен балаларға жұмсалатын шығынның бәрі мемлекеттің мойнында. Балалар үйінде барлық жағдай жасалғандықтан тәрбиеленушілердің бойында масылдық қасиеттер басым болады. Ал отбасылық тәрбиемен өскендер не нәрсенің де еңбекпен келетінін көзбен көріп көңілге түйіп өседі. Сондықтан балалар үйісіз жетісу жобасы жетім және ата-ана қамқорлығынсыз қалған балаларды жақсы адамдардың қарауына топтастырып, балалар үйін біртіндеп азайта беруді қалайды. Ал отбасына бала алуға ниет білдірген адамдар міндетті түрде қорғаншылық қамқоршылық органға құжаттарын тапсырады. Сол құжаттарын тексеріп, негізгі баланы өз отбасына алуға болады деген шешімге келгенде ғана береді. Кейін бала алғаннан кейін оны жыл бойы барып, қадағалап, балай қандай үйде тұрып жатыр, оның жағдайы, денсаулығы, мектебі, соның бәрін қадағалап тұрады. Бұл әлеуметтік жоба биылдан бастап 3 жылға созылады. Соның бастапқы жылында 20-ға жуық отбасылық үлгідегі балалар үйін ашып, 120 баланы патронаттық тәрбиеге орналастыру жоспарланған. Тілеуғабыл Мыңжасар, Қуаныш Түргенбаев, қорытынды жаңалықтар, Алматы облысынан. Білім саласына ауысайық. Мектеп мұғалімдері біртіндеп қағазбастылықтан арылатын болады. Бұл туралы білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев ведомствоның кеңейтілген алқа мәжілісінде айтты. Қазір күнделік атты жүйе енгізілуде. Оны 166 мың оқытушы мен 1 миллион 300 мыңдай оқушы, сондай-ақ 747 мың ата-ана пайдаланады. Бағамен түрлі тапсырмалар онлайн беріліп тексеріледі. Енді мектепте мүмкіндігіне қарай әр баланың жеке шкафы болады. Үй тапсырмасы аз берілетін болған соң көп кітабын осында қалдырады. Ал мектепте бітіріп жатқандарға ұлттық бірыңғай тестілеудің жаңа жүйесі енгізілді. Айталық, елдегі еңбек ететін азаматтардың жартысы жоғарғы білімді болуы керек. Қазір бұл көрсеткіш тек 36%. Ғылымды коммерцияландыру өз нәтижесін бере бастады. Былтыр түрлі коммерциялық ұйымдар ғылымға 1 миллиард теңге бөлген. Мемлекетпен жекеменшік серіктестік балабақша салуда да жақсы нәтиже беріп келеді. Сондай-ақ елімізде интернет желісінің жылдамдығы жоғарылап, шалғай елді мекендерде ақпарат қолжетімді болады. Елбасының тапсырмасымен цифрлы Қазақстан жобасын іске асыруды қолға алған ақпарат және коммуникациялар министрлігі тұрғындар бұл игі өзгерістерді жыл соңына дейін сезінеді деп уәде берді. Осы тақырыптарға арналған арнайы брифингте бүгін әріптесім Жұрағат Баманда болып қайтқан болатын. Жұрағат, сөз өзіңде. Рахмет, Ғани. Кезек Хабар Ньюста. Цифрлы Қазақстан жобасының мақсаты атайтып тұрғандай ел төңірегінде желілік байланыс сапасын арттыру. Жоспар бойынша шалғай аудандар интернетпен екі кезеңде қамтылады. Биылдан 2020 жылға дейін 1291 ауылға 28500 шақырым оптикалық талшықты желі тартылса, 2025 жылға дейін 4000-ға жуық елді мекен ғаламторға қосылады. Интернеттің жылдамдығы секундына 20 мегабит. Елде 3 және 4G технологиялары да дамиды. Қазір жауапты ведомство
бұл шараларға қажет қаражатты есептеп жатыр. Елбасы үкіметтің алдында цифрлық Қазақстан бағдарламасын қабылдауын тапсырды. Оны өздеріңіз жақсы білесіздер. Осы арқылы цифрлық индустрияны, IT саланың дамыту мәселелері жолға қойылуы керек. Ақпарат және коммуникациялар министрлігі бүгінгі күні бұл бағытта үлкен жұмыстар атқаруда. Атап айтқанда, мемлекеттік бағдарламаның жобасын үкіметке осы жылдың мамыр айында енгізуді жоспарлап отырмыз. Заманауи технологиялар қатар дамығаны дұрыс әрине, бірақ сол интернет арқылы көретін дүниелеріміздің рухани, мәдени, танымдық пайдасы болу керек. Қазір азаматтардың көбі интернетте жалаңаштанған адамдардың бейнесі немесе ұятты видеолар көбейіп кетті дейді. Сөздерінің жаны бар, бірақ мысалы видеохосттардан ең көп нені қарасаңыз, автоматты түрде өз қызығушылығыңызға байланысты ақпарат ұсынатыны белгілі, яғни не көріп, не қойғаныңызға мұқият болыңыз. Все время будет выдавать все больше и больше той направленности, которая, как он считает, тебе нравится больше всего. Желіде қандай тақырыптарды көп іздесеңіз, браузерлер кейін соған сай ұқсас дүниелерді көптеп ұсынатынын бәрі біледі. Ғаламторда және жалпы телерадиода отбасылық құндылықтарды қамтитын мәдени танымдық дүниелер аз емес. Сондықтан адам өзің тамашалайтын контентіне сақ болу керек. Нені көп көрсеңіз, желіде сол көп шығады. Жалпы қазір елдің ақпарат кеңістігінде таңдау көп. Көрермендерге сапалы интернет пен шетелдік телеарналар ұсынылып, енді олар қазақ тілінде сөйлеуге көшуде. 1 наурыздан бастап әйгілі Discovery арнасы біртіндеп өз тілімізде хабар таратынатыны белгілі. Алғышында бағдарламалар қазақ тілінде prime time уақытында ұсынылады, яғни кешкі 6-дан түн ортасына дейін. Жыл бойы қазақ тіліндегі бағдарламаларда үлесің ұлғайып, 2018 жылдың қаңтарынан мазмұны толығымен қазақшаланады. Отандық сандық жүйелер осылайша дамып келеді ғани. Жұрағат, бұл қуантарлық жағдай екен. Рахмет. Адами капиталға ерекше мән беру, оның ішінде отбасылық құндылық, білім мен ғылым саласы мен еңбек мәселесі бар. Ол туралы Қазақстан халқы ассамблеясының ғылыми сараптау мәкеңесінің отырысында айтылды. Адами капитал жүйесі дұрыс құрылмаса, жаңғырту жолындағы қадамдар жеміс бермеуі мүмкін. Елордада аманат қоғамдық сыйлығын тағайындауға арналған баспасөз мәжілісі өтті. Мақсат – адамзат құндылықтарын нығайту. Яғни еліміздің әлеуметтік экономикалық қоғамдық өміріне үлес қосқан еңбегі өрен адамдарды марапаттау. Жаңғыртулар туралы біз көп айтамыз. Мен осы баяндамамда өзімнің жаңағы 4-ші адами капиталды дамыту, адами құндылықтарға байланысты біраз өз ойымды айттым. Құндылықтардың жүйесін дұрыс келтірмей, құндылықтар негізінде жақсы іс қадам жасамаса, бұл жасалып жатқан қадамдарымыздың барлығы жай болып қалуы мүмкін. Сондықтан да, яғни адами құндылықтарға ерекше назар аудару, оның ішінде отбасылық құндылықтар. Әр саладан соларды біздің көп еңбек жасап атқан, осы халыққа сонда еңбек жасап атқан, қоғамдық негізіне жасап атқан сол азаматтарды осы қоғам, халық өздері тағайындап, өзі іріктеп, өзінің ішінен шығарайын деп атыр. Сондай біздің мақсатымыз. Ақыш елордада өтетін Экспо 2017 халықаралық көрмесіне қатысады. Бүгін Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясының басқарма басшысы Ахметжан Есімов пен Ақыштың Қазақстандағы елшісі Джордж Кролл келісімге қол қойды. Құрама Штаттар әлемдегі жаңартылған қуат көздерін өндіретін көшбасшы елдердің бірі. Сондықтан осы ауқымды шараға қатысуы маңызды. Ақш тарапы павильондардың жасақтауға дайын екендіктерін және осы елдің ірі компаниялары көрмеге зор қызығушылық танытып отырғанын айтты. Тақырып жалғастырайық. Қазақстанды түйемен аралап жүрген швед жиһанкезі Кристиан Бодегрен сыр еліне жетті. Елімізбен танысуды ол Алматы облысының Балқаш ауданынан бастап, жетегіндегі төрт түліктің төресінде сонда сатып алған. Меже Каспий теңізінің жағалауы Кристиан бұған дейінде әлемнің бірнеше елін шаралапты. Оңтүстік Америка мен Африканың таутасын түгендеген, орай келсе еліміздің барлық жерін жүріп өтуді армандайды. Жиһанкездің сапарына Астанада өтетін Экспо 2017 көрмесі арқау болған. Қазақстан қоржынына Азияданың 5-ші алтын медалі түсті. Әйелдер арасында фристайлдан Юлия Галышева алтын медаль алды. Ал ерлер арасында фристайлшы Дмитрий Рейхерт
қола, ал бүгін жұп могул жарысында үшінші орын алды. Тағы бүгін ерлер арасында із қуу жарысында қазақстандық Яна Савицкий күміс, ал қыздар арасында із қуу жарысында Галина Вишневская алтын алды. Жалпы есепті кестеде Қазақстан 4-ші орында. 3-ші орында Қытай, 2-ші Оңтүстік Корея, ал Жапония өз үйіндегі жарыста топ бастап тұр. Жаңалықтар легін арнамыздың сайтынан да көре аласыздар. Ақпараттар ағында хабармен бірге болайық ағайын.